Сәлем, сіздерге Мақсат. Бүгін біздер выживание ойнайтын боламыз. Бұл бірінші серия. Мен қасымда жүрген бұл хакерский скинмен Айдын. Амандасып қояйын. Ассалаумағалейкум. Хакеро. Читті қатты өлетін біле. Дай кеттік. Достар, базы сөз айтып қойын. Кешіріңіздер. О, анау тамақты сындырып бер. Мә, тамақ сындырып жатырмын ғой. Тамақты өлтіре бер. Өлтіре бер әне, шошқа мен тауықты. Э, шошқа. Булыжник керек қой, булыжник. Е, булыжник әзірге болмайды Так түсті. Біз остров табымыз ғой да. Е-мое. Асты қазамыз. Мә, екінші остров бар. Қайсы? Әне, әне. Мә. Бір тас тау бар сосын. Жоқ. Әне, әне жерде. Екінші жағына қарашы вообще. О. Сен аға, мен қоңыр ағаш, мен ақ ағаш. Сен ақ ағаш. А, сен мен ақ ағаш, сен қоңыр ағаш, иә. Қазасам, достар, мен. Майнкрафтты көп ойнаған жоқпын, видео көп шықпағанына кешіріңіздер. Өйткені менде жұмыстар болып қалды. Сабаққа оқу құрал алу дегендей. Айдын да босаған жоқ сондай жұмыспен 2 күнде Оралға кетіп қалды. 2 күн ба, 1 күн ба? 2 күн. 2 күн. Менің вообще 4 сағат жүрдім. Мә, 4 па? 4, иә. 4 сағат жүрдім. Сосын біз деген ала алмадық. Ала алмадық дегенде видео түсіре алмадық. Сол. Достар, Brawl Stars'та не? Нет. Видео шықсын десеңіздер, ана жаңа бастаушыларға портал ана мынау үйрететін видеоға 6 лайк жинап кетейік. 1 лайк жетіспей тұр, достар. Сосын біз Brawl Stars өтетін білеміз. Brawl Stars. Достар, әзірге ағаш сындырамыз біз. 2 минут ағаш сындырдық. 1 минут сөйледік. Деп өлеңді айта берген дейсің ғой. Осы өлеңді ұмытып қалыппын. Айдын, саған қандай өлең ұнайды? Маған деген. Да-да-ра-ра, Да-да-да, да-да-да. Да, ол өлең хит болып кетті уже. Қазір, достар, біз ауылдамыз. Мына ауыл дегенде өзіміздің ауылдамыз. Остров қой мынау, ауыл. Біз ауылда тұрамыз әйтеуір. Иә, иә. Ауылда видео түсіріп отырмық. Душтың ішінде. Душтың ішінде ше. Давай верстак алайық. Менде бар Кеттік. верстак. А, верстак бар ма? Берейін ба? Жоқ, менде жүр. Ой, ей, қоймады, опа. Малға арналған пышақ, брат, қой, өлтірейін бе? Е, өлтірмеймін дейді. Түріне қарасам өлтір деген сияқтысың ғой. Бірақ өлтірмей қойыңызшы. Айыншы. Өлді, өлді. Болды. Мә, ту, топор жасамай қалдым ғой. Топор, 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 топор. Достар, осының екінші сериясын қаласаңыздар, бұған 5 лайк жинап кетейік. Алдағы уақытта 10, нет, 10 подписчикке жеткізіп тастасам, мен влог түсіремін. Влог деген челлендж. Екінші канал ашамын сонда. О, брат. Античитерский скинмен. Мә, сыр дыбыс шығып жатса, айып етпеңіздер. Мен досым, досым, дыбышым, дыбышым. Енді, достар, жерге басамыз. 4 минут болыпты ғой видео. Айдын, бірдеме сөйлесші. Мен ағаш жинап жүремін ғой. Айдын, кел. Жерде не бар? Шахта ма, нет? Мә, тас бар. Тас деген камень. Камень, камень. Come on. Камень кач. Кете, өзі. Мен жұмсақ қой ол, достар. Айдын. Достар, комментарийға Айдын көп деп жазып жіберіңіздер. Ә, комментарий жазып жібересіз, достар. Бір ғана комментарий жазыңдаршы, мен іш пысып кетті уже, оқитын дым жоқ. WhatsApp'тың бәрін ақыртсын. Ақтарып тастадым, ақтарып. YouTube'тың бәрін. Достар, мен сондай Майнкрафтты көп қараймын. И бәрін жұтамын. Майнкрафт. Достар, ауылдағы өмірдің екінші сериясын күтсеңіздер, оған да лайк басып кетейік. Төрт лайк ол. Давай, давай. Достар, ерте шығарайын деп тұрмын. Иә, смело, смело жинап тастаңыздар. Біз аз лайк сұрап тұрық қой, көп емес. Төрт лайк жинап тастаймыз. Үш лайк анда. Достар, хотя бы төрт лайк жинап тастайық. Давай, давай. Ой. А, ұрып кеттім. О, қара қой жүр, ей, өлтіріп тастайшы, Диас. Е, көтіңді қысшы. Е, өлтіремін. Қайсы? Әне, островтың жоғарында. О, брат, қайдасың? Опа, мә, қара жүн бітті. О, қарным аша бастады. О, сен қарның ашты ма? Жоқ. Базара нет. Ой, қайда отыр? Есім кетіп кетті ғой. Отырайық. Міне, шошқа, шошқан. Шошқан неше бар? Е, қумашайын. Достар, осында әзірге күн көре тұрамыз. 12 минут болады бұл видео. Аз ғой, аз. Достар, еще біз Free Fire'ға неге енді мынау, ей, енді Free Fire'ға чертін. Е, кете, мынау мен ғой. А, А, байқамай қалдым. Не сұрмар. О, кет, мынау мен ғой. Не. мен. Үй, тамағым аз ғой. Ә, мына ауыстырып, мә. Шахт. Иә, шахт. Достар, біз андай мындай аламын, аламыз. Енді тағы қарным ашып тұрғаннан кейін енді не істемейсің? Мә, достар. Дауыстар шыңғырып жатыр ғой. Сіздер естіп тұр ма, айтыңыздаршы? Ә? Е-мое. Еще душтың ішінде түсіріп отыр дейсің ғой. А, Бұл прикол болды, Диас. Кім приколы? Біз душта түсірмейміз ғой. Е, түсіріп отырып қойдың, қумыш. Ауылбаймыз ғой, ауылбай. Е, түш деп айт та біріншіден. Көрдің бе? Достарды алдауға болмайды, подписчиктерді. Да, подписчиктер. Біз алдамаймыз. Көмір толды. Ана жерде қазып едім. Басып бардық бір жартысын. Мына көмір шыға салған. Е, привет, а. Ассалаумағалейкум. Ошымен. Достар, пеш жасау керек тез. Мә. Мынау. Менде Ужас. 62 ағаш. Айбуй! Достар. Айдын ағаш сындыруда мастер. Сосын Айдынға бүйтіп жазып кетсеңдер комментарияға: «Айдын көт» деп. Айдын ағаш сындырудан көт. Диасқа видео жазып беріңіздер. Диас көт, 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 көт. Кетейін, маған подписчиктерім бүйтіп жазбайды. Айдын келе жатыр уже. Е, Айдын, кетіп. Е. Мә. Ай, қой, менікі, кетіп бар. Не, Диас, мен қарным жаман ашып тұр, болды. Е, менікі дым жоқ қой. Мә, дым жоқ дегенде жартысы, жарты, жарты, жарты. Жарты, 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 жарты. Ай, жоқ. Блядь. Бір ағаш бар ма, бір ағаш бар ма, бір ағаш. Мә. Мынау да қара, достар. И, Айдын. Бәрін құртқансың ғой мына ағаштарын. Мә, несін? Өсіреміз ғой. А, иә, менде өшіретін бар. Айтпашы. А, достар, қатты жатыр, короче. А менде 10 ағаш. Базар жоқ. Мә, мына жерде тамақ қалмады ғой. Қалды менде. Е, кім, кімді жейміз? Менде екі ағаш бар. Е, кімді жейміз деймін. Ешкім, ешкім жемейміз. Достар, мындай островтан шыққанымызға өкінеміз. О, өсір, өсір. Ай, жел түсіп. Ауылда жер кілең. Еще тартып алып кетіп жатыр. Сосын душтың ішінде қалып қалдық біз. А, қарным ашып бара жатыр, достар. Ю! Ю, бір ағаш. Диас, Диас, Диас. Ё-моё, бір ағаш тауып алдым. Бір ағаш биш, бір ағаш. Бір ағаш. Бермей. Мә. Мә. Ал ана. Артында ғой. Ей, артында. Ән, тұр. Мен артында көрмейсің бе, не? Диас, Көзі ғой. кімге ағаш керек? Мә, болды бәріміз. О, ай. Достар, уже қазір деген қанша минуттан кейін бітеді? 3 минуттан кейін бітеді видео. Өйткені бізге иә. Мә, тамақ. Йо. Маған керек болып тұр, достар. Айбай. Өсу керек ол үшін бәрі. Бәрі өсу керек. Ай, қой, өсіңдер, өсіп, өлтіремін сені. Көтек. Бізге не птеница керек қой, птеница. Пшеница. Пшеница ма? Ит. Е, кеттік, ана екінші аралда тамақтар бар еді. Ё-моё! Орта тамақтар. Шошып кеттім. Зомби келеді қазір, байқау керек. Ай, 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 достар. Жаман жел болып жатыр сыртта, достар. Ай, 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 да, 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 да. Шошып кеттім. Мә, достар, қазір 2 минуттан кейін бітеді. Несе көп болуы мүмкін. Достар, ютубқа салып болмайды бізде. Ауыл, ау. Достар, кеттік, кеттік, кеттік. Достар, достар, кеттік, кеттік. Айдынның әжесі келіп те, үйге бармайсың ба дейді. Енді ойнап жатырық қой, енді видео түсіріп. Сол, достар. Мә, мында 1 минутта жеткіздім. Ойбай. Мә, тамақ та жоқ қой мында. Ана жақта ағаштар толып тұр. Яблоко. Яблоко. Ё-моё! Мама, Айдын, Айдына, мә, ана жақта тастар. Мұның қырш, а, тас па анау? Песок қой. А, песок, достар. Ана жақта ағаш. Ойбу, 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 достар. Ә, достар, осымен видеомыз аяқталды деп өтірік соқпай ақ қояйын. Ә, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Ана аралға барып бір нәрсе істеп алайын. Істеп алайын дегенде, Айдын қайда? Ана жақ, ана аралда. Остров, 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 тронгрон, остров. Бір өлең шығарған едім, да, Айдын? Қазір аяқтаймын видеоны. Ой. Кешіріңіздер мұндай болғандықтан. Достар, осымен видео аяқталды. Ей! Қайырды салып басты ғой жақ. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Иә. Достар, осы видео ұнаған болса, әрине лайк басу керек. Хотя бы лайк баспайсыз, а? Тегін лайк қой, смело басыңыздар, достар. Екеуің жер беті осының ішіне отырдыңдар. Достар, біз аяқтаймыз видеомызды. Мен Пияз, сіздердің көріп отқандарыңыз Диас. Сау болыңыздар. А, ауыртып алдым ғой. А! Е, пока, пока. Мен Пияз, сіздердің көріп отқандарыңыз Диас. Анау Алма. Сіздердің көріп отқандарыңыз Айдын. Кеттік, пока, пока, чао.